Özdegenim sen eken. Qalay otarız? Jaqsı uqtadın ba? Ayot. Bugün qanday gün eken unutup ketken joqsın ba? Bugün mende toy joq, boşpın. Qaydağı toy? Bugün 24-ü. Bұрын Қадирыны жасамай тұрған кезде қай күні қандай мереке жатқа білетімін. Құрылысшылар күні ма, шахтерлар күні ма, геологтар күні ма, врачтар күні ма, тіптен Молдаваның тәуелсіздік күні. Қазір қартайып бара жатырмын ба, ұмытшақтау болдым. Тіпті бүгін мерекеміздің бас қосқан күнімізді ұмытып кете жаздаппын. Вообщем, бүгін біздің үйде мереке. Мен қалай ұмытып кете жаздағаным? Туған күнің құтты болсын жаным. Қалжыңдайым, қалжыңдайым. Бүгін екеуміздің отасқан күніміз жаным. Ағаласаң бақытыңмын, сағынсаң қасыңдамын, арманды дара қумаймыз, құстың қос қанатындаймыз. Жүректе от жанып тауларды бет қалып бір көшім барамыз бұл. Азам мен әндетіп концерт болады деп афиша ілгенде біз бірінші қатарға келіп отырып. Бүгін мамаларың екеумізге отасқанымызға тура 31 жыл болды. Құтты болсын. Папа, қалай шыдап жүрсіз? Керісінше мен қалай шыдап жүрмін. Сіздер үшін қатты қуанып отырмын. Мам, пап, сіздер қалай таныстыңыздар? Ой, енді ол бір қызық оқиға болды. Мен бір қызбен жүріп жүргем. Иә. Оғыз мені 8 жас үлкен еді. Бірақ бір-біріміз қатты түсіндік. Қойшы деп бір күні концертке кетіп бардым. Сөйтіп едім сахнаға жап жас, дауысы керемет бір қыз шығып ән салды. Бәріміз тамсанып тыңдап отырмыз, тыңдап отырмыз. Мен қатты тамсанып кеттім. Қызым айттым. Қазір мен келем дедім да, сахнаның ар жағына бардым. Ана қыз қарасам, бері әнін айтып болып түсіп келе жатыр екен. Бұл қыз мен үшін ғана ән айту керек деп шештім мен. Бірақ танысуға батылым бармайды. Не істеймін? Қолынан қайырдым да, алған кейін шалыққа сүйге бірақ келдім. Мен үйде таныстық. Бір көргеннен ғашық болыпсыз ғой. Сонда жаныңыздағы қыз қайда қазір? Ой-ой, ол қыз әлі сүйірде отыр ма екен? Олай болса сіздерге бүгін арнайы ас әзірлеп берейін, е? Жоқ, бізге керек жоқ. Біз мерекеміз рестораннан барып тамақ ішеміз бүгін. Пап, қандай күштісіз, романтиксіз ғой. Бұл қайдағы ресторан? Керек емес ақшаны бекер құртып. Сол үйдегі сен жасаған тамағыңа отыра саламыз өзіміз. Жоқ, ана қызды деп тауып алсам бекен. Сезімге күнім беріліп мен де отырмын. Махаббаттағы ыстығы кетпей отының қаншама жылдар бақытты болып жүрсек те, мен сені жаным. Осын жылда айтасың ғой, ең болмаса аяғына дейін жаттап алмайсың ба? Тоқта, есіме түсті. Сезімге күнім беріліп мен де отырмын. Махаббаттағы ыстығы кетпей отының. Я, қош, не айтайын деп едің, айтшы. Не болды маған? Майра ханым, мен сізді қаладағы қымбат ресторанға кешке кездесуге шақырамын. Қалай? Не, мен үйде кездесе алмай жүрсің ба? Қымбат ресторанға шақырғанса, қымбат сыйлығын алып бере салмайсың ба?
Енді сыйлықтардың ақшасын ай сайын беріп жатырмыз ғой. Ой, кәрі бойда қыным келді ғой. Жүге, мен сізге бару бір конкретный бір жаңалығым бар. Бүгін бір мықты той тауып қойдым ғой. Жоқ, Мұра, бүгін той алмаймын. Бүгін жеңген екеумізде мереке. Өге, жүге құтты болсын. Бірақ той білесіз әкімдікі. Депутат қызын ұзатып жатыр. 4000 доллар төлеп жатыр. 4000 доллар? Оо! Онда машинаны жаңартып алуға болады деш. Жа тапшаны жасатуға да болады. Майраға шуып алуға да болады. Жоқ. Майраны ресторанға апарам деп бәле беріп қойдым болды. Той басқармаймын мен бүгін. Жүге дұрыс. Апару керек ресторанға. Апарыңыз. Бірақ анау той болатын ресторанға апарыңыз. Қараңыз. Біріншіден депутат риза болады. Екіншіден жеңешем риза болады. Үшіншіден өзіңіз риза боласыз. Ал сіз риза болсаңыз мен де риза боламын. Сенің құлағың естиді ме? Қалай музыкант болып жүрсің? Мен айтып тұрмын ғой, той басқармаймын бүгін деп. Депутат та мейлі 4000 долларың да маған керек емес. Жүге. Сіз 4000 доллардан қалай бас тартасыз, жүге? Жүге. Мынандай тойдан қалай бас тартасыз? Двойной гонорар төлеп жатыр ғой, жүге. Не ақша? Қандай той? 4000. 4000 доллар? 4000 доллар. Жібер. Дұрыстап айтшы, басынан бастап түсіндір. Депутаттың тойы? Иә. Жүгіңді шақырып жатыр. Жүгің жүргізбеймін дейді. Сен есің дұрыс па? Сен өзің экономия деген сөзді түсінесің ба? Қымбат ресторанға ақшаңды шашқанша, яғни 4000 доллар деді ма? 4000. Дайын тойға барып қалтаңды қалындатып қайтпайсың ба? Қайдағы той? Бүгін үйленгенімізге 31 жыл болды ғой, Майра. Атап өтейік, ресторанға барып. Былтыр анау ойбай тура осы күні ремонт жасап тұрып алдым. Мен бармасам не әдейі істеп жүр дейсің ба? Ресторанға барсам тамақты кім істейді, үйді кім жинайды, кірді кім жуады? Кім жуады? Ой, ол 30 жылда бітпеген тірлік бітпейді бәрібір. Сен есің дұрыс па? Не айтып тұрсың? Сонда осы жасқа келгенде ресторанға барып отырамыз ба, ырбың-ырбың етіп? Ресторанға білесің бе қандай еркектер барады? Әйел тамақ істей алмайтын жаман еркектер барады. Барып одан да тойға барып, содан кейін ақшаны құртпай үйге қайтып алып келіңдер. Естіді ме бұра? Естіді ғой, жүкең. Не қарап тұрсыңдар? Барыңдар бар. Кетші. Мам, не болды? Алып тұрған жоқсыз ба? Уф, жаным ай. Қай жақ жаныңыз? Оң жақ па, сол жақ па? Мен ақша сұрап атсам, өзім үшін сұрап атқан жоқпын ғой. Әлде осы үйде бала шағаның қамын тек қана мен ойлау керекпін ба? Бәрі аспаннан салбырап түскен сияқты осы үйде. Сол жұмыстың арқасы екенін ол неге түсінбейді, а? Баяғыда тойдан кейін теңселіп келгенде үйге үндемейтін едім. Қазір енді ақша таппаса, жұмыс істемесе, отырайық онда екі қолымызды мұрнымызға тығып. Ақшаларын шашындар, ресторанға барыңдар, сосын не жейсіңдер, мен жейсіңдер ма? Мен екен ғой, осы үйде сендерге кедергі жасап жүрген. Мам, жарайды, уайымдамаңызшы. Өмір әлі алда. Бір-бірлеріңізге түсіністікпен қарасаңыздаршы. Барлық отбасы бірден бақытты болып кеткен жоқ қой? Қолыңыз ауырып тұр ма? Қойсыншы. Жұрттың байлары әйелдерін ренжітіп алса болды, гүлдерін алып кешірім сұрап келіп тұрады. Бізді көр түрескі сериал сияқты. Соңына дейін қосыла алмай жүретін. Ана депутат звондап қоймай жатыр. Асаба таппапты. Жүген келіп тойды өткізіп берсін дейді.
Akşasın kötüyeyim dedi. Yani Hamit'e aittin mi? E onlar zanit koy. Yani zanit bosa kim var? Adalet var, Birjan var. Yani onlar ana diplomatın toyun cüzgüyetini dereceye jetpegen koy olur. Papa, siz şu akşanın mağazı olmayı tırganı bilin. Bırak en bar, serik batsan şu tem alıp küşkene. Жүгеше мен сіздің орныңызда бар ғой, ана тойға барып, депутатпен танысып, руын сұрап, жет атасын біліп, родной туысқан болып алатын едім ғой мен сіздің орныңызда. Осы сен ақыл айтпашы маған, сен ақыл айтсаң жыным келеді мен. Енді жүге не істейміз енді, төлеп атса. Жүге. Не, бірге кіресің мен? Е, жүге енді ойланып көрдім, жүге. Ой, айттым ғой, басқармаймын. Жүге. Жүге ойлансаңшы. Айсылу тыңдап ал. Ертең үлкен отбасы болған кезде ұрыспаңдар. Ұрысып қалсаңдар да ақылға тоқтаңдар. Негізі менің балам өзіме тартқан. Кешірімшіл. Әкесіне тартса жүретін еді, қырсығып. Айсылу, папаңнан сұраш, ақыры тойға баратын болып шешіп па? Папа? Ақыры тойға баратын болып шешіп па дейді. Қайдағы той? Үйленгенімізге 31 жыл болды. Біз үшін үлкен мереке болған. Жалғыз өзім болсам да ресторанға барам. Жалғыз өзім болсам да ресторанға барам дейді. Онда айт, жалғыз өзі барсында қасына тоқалын шақырып алсын. Жалғыз өзі барсында қасына тоқалын шақырып алсын, деді. Осы да солай істейін деп тұрмын. Мам, осы де кішкене бір ұрыс болса болды, тоқал тоқал дейтін шығады. Мен не, қорқып аяғына жығылат деп отырма, бара берсін. Мама, осыны тайдайын ба? Ай, Майра, соң бір сұрайын, барасың ба, бармайсың ба? Жалғыз өзің бара бер. Үшінші болып қасыңа мен барып қалсам, ақшан жетпей масқара боларсың. Келін жаныңа қалсық түйіп бересің бе? Папа, тайлық қалсық тақпайтын болсын, мен де тағылмайым. Бұл үйде бәрін өзім істеу керекпін. Жоқ, мен түсінем. Мереке арнап маған сыйлық жасағысы келген шығар. Бірақ ресторан несі? Ұят емес па осы жасқа келгенде? Тоқал алам деп қояды, түріне қарамай, адамның жарты нервісін құртып. Онда келмесін үйге. Қазір келсін, төсегін басқа бөлмеге салып берем. Негізі ұят болды. Болмайтын нәрсеге бала сабырсыз. Енді өзі қойын. Түйме деген нәрсені түйедей қылады. Осыдан қарада тұр. Тапқан ақшаны тең жартысын келініме беремін де, тең жартысын туыстарыма таратамын да жіберем. Майраға көк түйін де тастырмаймын мен. Не деген махаббат, но не деген махаббат. Келін, кешкі асты тайлақ үшеуімізге жасай сал. Жүге, жүге. Көзінде бола берсін. Керек болып қалар. Мүмкін ресторанға барып қалармыз. Ой, кешіріңіздер, біз су ішуге келбедік. Ай, болса да ұйқыларың келмейді екен, келіңдер. Бәріміз отырып жақсылап шай ішейік. Иә, шай ішейік, келіңдер.